Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Михайлов ықшам ауданының тұрғындары қоқыстан далаға шығудан қалыпты. Сөздерінше, үш тұрғын үйдің тұрмыстық қалдықтарын тасымалдауға міндетті. Горкомтранс мекемесі 6 айдан бері жинауды қойған. Облысымызда тұңғыш рет ұзындығы 502 шақырымды құрайтын көлік жолы пайдалануға бермек. Бұл мақсатта 28 миллиард теңге жұмсалған. Қаламызда Ленин және Гоголь көшелері бойында жылу құбырларын қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп келеді. Басталғанына 2 ай өткен құрылыстың бүгінгі хал ахуалын Қарағанды облысы әкімінің орынбасары келіп көрді. Михайлов ықшам ауданының тұрғындары қоқыстан далаға шығудан қалыпты. Сөздерінше, үш тұрғын үйдің тұрмыстық қалдықтарын тасымалдауға міндетті. Горкомтранс мекемесі 6 айдан бері жинауды қойған. Дегенмен өз қызметтері үшін халықтан уақытылы ақы алып отырған көрінеді. Тақырыпты тілші жалғастырады. Три раза позвонила в горкомхоз, она была замначальника. Она сказала, говорит, мы не обязаны за каждым двором следить. У меня 6000 дворов, звоните в коммунальную службу вашего района и пусть они убирают. Новая және Кседов көшелерінің үш үйі тұрмыстық қалдықтарын мына жалғыз қоқыс жәшігіне тастайтын көрінеді. Дегенмен горкомтранспен жасалған келісімшарт бойынша мекеме әрбір тұрғын үйге жеке жәшіктен бөліп беру тиіс еді. Ауламыз таза болсын деген жұртшылық бұған да көніп көздерін жұмған. Бірақ мердігер компания жаңа жылдан бастап халыққа қызмет көрсетуді мүлдем тоқтатыпты. Кесірден үйілген қоқыстан жағымсыз иіс пайда болып, ауламыз үйсіздерге толатын болды дейді тұрғындар. Бізге горкомтранс мекемесінің мамандары ауламыздағы қоқыс тастайтын жәшікті алып кетеміз деді. Неге, не үшін екенін айтпады. Мына иістен мысықтар, иттер, тауықтар өліп жатыр. 6 айдан бері жиналмаған қоқыстан жақын маңдағы тұрғын үйдің халқы да зардап шегуде. Қалдықтардан пайда болған жағымсыз иіс дүкендер мен өзге үйлерді жайпайды дейді жұртшылық. Тыл еңбеккері Халила Залялова ауданын 30 жылдық тұрғыны. Қария бұндай сұмдықтың бұрыннан бері көрмегендігін айтады. Мына сұмдық қыстан бері жалғасып келеді. Ұрысып та айтамыз, қаншама рет қоқысты алып тастауды сұрадық, бірақ біреу де орнынан қозғалмады. Ал горкомтранс мекемесінің өкілдері болса, мәселемен бес саусақтай таныс екендіктерін айтады. Бірақ қоқысын үйілгенін тұрғындардың өздерінен көреді. Өйткені аулаларына халықтың өзі бас көз болуы керек екен. Біз осы договор бойынша каждый среда сайын алып отырамыз уақытында. Бұл себеп мусор жиналған жаңағы ешкім үйін жанына қойғысы келмейді. Сондықтан мен алдым контейнер алып кеттім. Ал оның бәрін жаңа договор жоқтарының бәрі сөжеге салып жасаған. Бірақ көпшілікті мекеменің бұл жауабы қанағаттандырмады. Сондықтан олар мәселеге шенеуніктердің кіріскенін қалайды. Себебі жағымсыз иіс тұрғындардың пәтерлеріне дейін алып кеткен. Алмас Мұсабеков, Мирангүл Салқынбаев, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өнірімізде жалпы құны 1 миллиард теңгеден асатын 11 жоба іске асырылмақ. Кәсіпкерлер өзінің жаңа бизнес бастамаларын ауыл шаруашылығы мен құрылыс жұмыстары және азық-түлік өнімдерін өндірумен байланыстырып отыр. Жиында қарастырылған бизнес жобалардың арасында Евразиан Фудс акционерлік қоғамы да бар. Аталмыш кәсіпорынның бастамасы май өнімдерін шығаруға бағытталған. Фирмада 600-ге жуық адам еңбек етеді. Мемлекеттік қолдауға ие болған өндіріс ошағы енді несиелік жүктеменің үстеме ақысынан босамақ. Ал ол қаржы технологиялық бұл шығару бойынша инфрақұрылымдарды аяқтауға жаралатын болады. Бұл өз кезегінде өнім құны бағасының шарықтауына жол бермейді. Әрі бәсекеге қабілетті болады. Біз Қазақстан мен жақын шетелдерге танымал түрлі май өнімдерін шығарамыз. Олар Золотые горы, Шедевр, Три желания секілді бренд аттармен өндіріледі. Біз өте үлкен компания болғандықтан, оған жыл сайын міндетті түрде капитал салып отырамыз. Кеңесте мақұлданған жобалардың тағы біреуі қонақ үй құрылысы болды. Заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету үшін және құрылыс монтаж жұмыстарын толықтай аяқталуына 50 миллион теңге шамасында қаржылай көмек көрсетілетін болды. Ал бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Вуд Транс Групп компаниясына несие бойынша сияқы көлеміндегі субсидия төленетін болды. Біз еліміздегі әріптестік деңгейімізді әрі қарай да дамытқымыз келеді және ағаш өңдеу саласы бойынша жаңашылдықты қарастырып жатырмыз. Бізге ағаштарды кептіру камералары өте қажет. Сондай ақ жұмыртқа шығаратын Қарағанды құс фабрикасы мен болат арқандар жасайтын Казметиз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де субсидиялау келісімшартының уақытын ұзартуға мүмкіндік алды. Осылайша жаңа жобалардың іске асуы өз кезегінде жұмыссыздық деңгейін азайтып, бюджет қорына салықтың түсуін көбейтеді.
Акимам городов и районов после получения протокола. Аудандар мен қала әкімдері хаттамаларды алғаннан кейін қысқа уақыт ішінде субсидиялы келісім шарттар бойынша қажетті барлық шараларды жасауларын сұраймын. Жұмыстарыңыз уақытында жасалатын болсын. Жиын соңында аймақ басшысы кәсіпкерлік басқармасына даму қоры мен екінші деңгейлік банктер мақұлдаған жобалардың тізімін жасауды тапсырды. Сондай-ақ қалалар мен аудан әкімдеріне де қажетті іс-шараларды уақытында орындауды тапсырды. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда тұңғыш рет ұзындығы 502 шақырымды құрайтын көлік жолы пайдалануға берілмек. Бұл мақсатта 28 миллиард теңге жұмсалған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев бүгін жұмыс барысымен аймақтағы жол құрылыстарын тексеріп қайтты. Қатты жабындылы көлік жолдарының желісін арттыру бүгінгі таңда облыс бойынша маңызды құрылымдардың бірі болып табылады. Бұл облыс орталығы мен аудандар аралығындағы тұрақты әлеуметтік-экономикалық байланысты қамтамасыз етеді. Барлық жұмыстар кестеге сәйкес жүргізілуде. Тіпті құрылыс компанияларымен арада 5 сатылы келісім шарт та жасалынған. Оның ішінде инженерлік қызмет, техникалық бақылау қызметі және басқа да талап етілетін құрылымдық бөлімдер бар. Бұл жұмыстардың барлығының да сапасы үнемі тексеріледі. Оның бәрі талаптарға сай орындалуда деп толықтай айтуға болады. Жұмыстар уақытында бітеді деп жоспарлап отырмыз. Республикалық маңызы бар магистраль жұмысына бірнеше ірі компаниялар тартылған. Әзірге аталмыш жол құрылысы 2016 жылдың соңына қарай аяқталады деп жоспарланып отыр. Ауа райының қолайсыздығы да әзірге бөгет емес дейді компания өкілдері. Нұрлы жол бағдарламасын іске қосуға орындауына мінекей осы жұмысымызды істеп жатырмыз. Біздің участогімізде 27,6 километр, оның ортасында екі транспорттың развязка дейміз. Біреуі Березневка, біреуі автобусқа развязка де. Жолай сұрысында 3 мостымыз бар, соны ремонттаймыз. Бүгінгі таңда облыс бойынша ірі инфрақұрылымдық жобалар іске асырылуда. Олардың ішіндегі ең маңыздысы орталық оңтүстік транспорттық дәлізінің қайта қалпына келтіру жұмыстары болып табылады. Одан басқа да 163 шақырымды құрайтын аймақтық маңызы бар жолдардың жөндеу жұмыстары да аяқталып келеді. Сондай-ақ Осакаров ауданындағы Есіл өзені арқылы өтетін көпірге күрделі жөндеу жұмыстары да жүргізілуде. Жалпы алғанда өңірімізде жол құрылысы қайта қалпына келтіру және көлік жолдарын жөндеу бағыттары белгіленген кестеге сай жүргізілуде. Меруерт Балкиева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал қаламызда Ленин және Гоголь көшелері бойында жылу құбырларын қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп келеді. Басталғанына 2 ай өткен құрылыстың бүгінгі хал ахуалын Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов арнайы келіп көрді. Облыс басшысының орынбасары істі қолға алған компания өкілдерімен кездесіп, алдымен Ленин көшесі бойында салынып жатқан жылу нысандарын бақылады. Олардың сапасына мән бере отырып, өз ұсынысын да білдірді. Теплоизоляция, да, на предизоляцию. Их нужно конкретно сделать герметично, чтобы в случае прорыва здесь, чтобы вода не попадала в теплоизоляцию. Они предусмотрены герметично. Одан кейін кезекте Андрей Ляпунов Гоголь көшесіне бет алды. Аталған көше бойындағы жұмысты NS Система компаниясы қолға алған. Үш шақырымға созылып жатқан құбырдың құрылым өзгеше, нақтырақ айтқанда бір жүйеге келтірілген. Яғни, белгілі бір аймақта апатты жағдай орын алып қалса, дәлме-дәл сол жерді тауып беріп, қауіптің алдын алатын көрінеді. Жаңашыл құбыр бұған дейін де іске асырылып келген. Жұмыс қарқынын көрген әкім орынбасары мердігерге мерзіміне дейін бітіруін тапсырды. Жалпы жанарту жұмыстарына 2 миллиард теңге жұмсалды. Жасалынып жатқан жұмыстар қарқынды. Халық мердігерлер үлгермейді дегенді айтады, бірақ бұл олай емес. Уақытымен іске асырылып келеді. Алаңдаудың қажеттілігі жоқ. Жылыту маусымы 1 қазанда басталады. Ал қаладағы барлық жылумен қамту нысандарының құрылысы 26 қыркүйекке дейін аяқталады. Республикалық нұрлы жол бағдарламасы аясында атқарылып жатқан істі қолға алған 2 компания бар. Жауапты мердігер компания өкілдері қазан айының 15-ine дейін жұмысты аяқтаймыз деп сендірді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алматыда FIS Гран-при әлем кубогы 47-тің 17-18 ұйымдастырылмақ. Бұл жолғы жазғы спартакиадаға 17 елден 120 спортшы қатысады. Оларды күтіп алып, қаланы аралатуға ұлттық құндылықтарымызды көрсету үшін Қарағандыдан да 16 ерікті аттанды.
Елімізге келетін спортшылар Қазақстанға қызығушылық пен әрі сынай қарай. Жастардан құралған топ қонақтарды спортты шаралар өткізілетін жерге әкеліп, барлық қажетті мәліметтерді түсіндіру қажет. Еріктілер тобы шетелдік сайыскерлерге қызмет көрсететіндіктен өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқару тиіс. Оларға әсем қаланың көрікті де қастерлі орындарын аралатып, еліміз бен шаһар тарихынан ақпарат бермек. Біздің халқымыздың салт-дәстүрімен және де Алматының әсем қала, ару қала Алматымен туған күніне орай осы ұйымдастырылып отқан керемет бір шараның бір мүшесі болуға мен өте қуаныштымын. Сәттілік тілей отыра, оларға көмектесуге әзірмін. ФИС Гран-при әлем кубогы жылда әртүрлі мемлекеттерде өткізіліп келеді. Алматыдағы жазғы біріншілікке республика бойынша 200-ді ерікті атсалысады деп күтілуде. Қызмет көрсетуші жастарға ағылшын тілін білу міндеттеледі. Ерлер және әйелдер қатысатын Көгалдағы жеңіл атлетикалық жарыстар Алатау баурайында өткізілмек. Жарысқа әр елдің ең үздік атлеттары қатыспақ. Еріктілер үш топқа бөлініп жұмыс істейді. Бірінші топ шетелдіктерді күтіп алады, екінші топ қонақ үйге орналастырады, үшінші топ қаланы аралатқызады. Бұл жолы жазғы турнир өткізілсе, қыста қысқы жарыстар ұйымдастырылмақ. Сонымен қатар спорттық сайыс барысында еліміздің өнер жұлдыздары да өнер көрсетпек. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда отбасы ұлт тірегі атты байқау ұйымдастырылды. 20-дан астам жанұя үш топқа бөлініп сайысқа түсті. Олар өздерінің өнерлерімен спортқа бейімділігі және интеллектуалдық білімдерімен көзге түсті. Қалалық сайыс биыл екінші мәрте өткізілуде. Өткен жылға қарағанда биыл сайыскерлердің саны да жан-жақты қабілеттері де ерекшелеу болды. Үміткерлер жас ерекшелігіне қатысты үш топқа бөлінді. 10 жылға дейін бірге өмір сүргендер жас отбасы, 10-нан 25 жылға дейін отасқандар күміс отбасы, 25-тен 50 жылға дейінгілер алтын отбасы ретінде сынға түсті. Ұлберген Мамбетова мектепте 40 жылдай ұстаз болып қызмет атқарған, байқауда алтын отбасы тобында сайысты. Қазақстанымыздың осы мерейлі білімді мейірімді отбасы көп болса екен деймін. Өзімнің бұрынғы іс-әрекеттерім, немерелерім ортасындағы істеген істерім барлығы осыған сәйкес келгендей болып тұр. Бұған мен өте осы іс-шараға қатысқаныма өте қуаныштымын. Аталмыш шараны Қазақстанның ұлт болашағы жастар қозғалысы мен қалалық ішкі саясат бөлімі ұйымдастырды. Басты мақсат жұбайлардың өзара татулығы, қазақ елі отбасыларының үлгісін көпшілікке көрсету және ұрпақ тәрбиесін арттыру. Сайыс барысында бірі атадан балаға мұра болып келе жатқан дәстүрлі қасиеттерін көрсетсе, кейбірі жан-жақты қабілеттерімен ерекшеленді. Бұл байқаудың ережесі шілде айынан бастап бүкіл сайттарда, телевидение газеттерде берілген, сондықтан соны оқып байқауға қатысу конкурсанттардың саны 20-дан артық. Содан кейін айтатындарымыз үлкен жастағы күміс отбасына өте көп берілген конкурсанттар өте көп. Ұйымдастырушылардың айтуынша, болашақ ұрпақ тәрбиесі мен ұлы отан ұғымының отбасынан басталатын жастарға түсіндіру өте маңызды. Сайыс жеңімпаздары 42-тің 10-шы күні отбасы мерекесінде жарияланатын болады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызметте жұмысына салғырт қарап түрлі себептермен босатылғандар жиналған мүліктер мен кірістер туралы мемлекеттік кірістер департаментіне декларация тапсыруы керек. Алайда арнайы жүргізілген тексеріс барысында аталған құжатты бірқатар азаматтар тапсырмаған. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің аға прокуроры Дархан Хасеновтың айтуынша, бұл жағдай бойынша құқық бұзушылықтар орын алған. Бұл талапты орындамағандар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылады, дейді комитет қызметкері. Қазақстан Республикасының жемқорлықпен күрес нормасына сәйкес аталған адамдар 3 жыл ішінде мемлекеттік кіріс департаментіне мүліктері мен кірістері бойынша декларация тапсыру керек. Бірақ тексеріс барысында бұл жайт негізінде облыстан 32 адам аталған құжатты тапсырмаған. Тексеріс нәтижесінде 2 адамға сөгіс жариялан, қалғаны әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қаламызда жол ережесін сақтамаған жүргізушілерге ағымдағы жылы 51 мыңнан астам әкімшілік іс қозғалып, 525 миллион теңге шамасында айыппұл салынған. Ал көптеген борышкерлер қарыздарын төлемесе, заң аясында өндіріледі. 42-тің 8 мен 11 аралығында әкімшілік айыппұлды өндіруге жедел шаралар жүргізілуде. Шаһарымызда апатты жағдайлардың алдын алу және жедел іс-шараны жүргізу мақсатында тәртіп сақшылары рейд жүргізді. Шараны қалалық әкімшілік полиция басқармасы мен сот орындаушылары бірлесіп атқаруда. Бүгінде қозғалған 52 мыңдай істің 22 мыңы қаралып, 162 миллионнан астам теңге өндірілді. Барлық қаржының 31% мемлекетке қайтарылды. Әкімшілік айыппұлдар туралы қаулылар шығарылған борышкерлердің
мүлкү тәркіленет, олар әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Полиция қызметкерлері мен сот орындаушылары борышкерлер айыппұлды төлемеген жағдайда үйіне барып заң аясында төлеуге мәжбүрлейді. Тәртіп сақшылары әкімшілік айыппұл төлемегендердің жұмыс орны арқылы да белгіленген қарызды өндіруде. Бүгінде 50 қаулы шығарылып, 300 айыпкердің жалақысынан тиісті әкімшілік айыппұлды қайтарып алуға шешім шығарылды. Период проведения тексеріс барысында қалалық әкімшілік басқармасы мен сот орындаушылары 300-ден астам пәтерге барып жұмыс жүргізді. Сонымен қатар жол бойындағы рейд кезінде 600 машина тексеріліп, жалпы 4 миллион теңге өндірілді. Борышкерлер уақытты созбай айыппұлды мерзімінде төлесе, ешқандай жаза қолданылмайды. Егер де тиісті міндеттерін орындамаса, жүргізушілер жағдайды өздері қиындатады дейді әкімшілік полиция қызметкерлері. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қала тұрғындарының назарына Қарағанды әкімдігі 25-ші қыркүйек күні сағат 10:00-де бос жұмыс орындарының жәрмеңкесін ұйымдастырады. Аталмыш шара Нүркен Әбдіров атындағы спорт кешені ғимаратында өтеді. Ал жылу құбырларын айырбастау жұмыстарын жүргізуге байланысты ағымдағы жылдың 15-ші қыркүйегінен бастап 20-сына дейін Ленин және Поспелов көшелерінің жол қиылыстары уақытша жабылады. Сондай-ақ Бейбішілік Гүлзары көшесін оң жақтағы көлік жолы ашылып, керісінше сол жағы жабылады. Қоғамдық көлік бағыттары Төлепов және Терешкова көшелері бойынша жүзеге асырылады. Туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұраймыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.